Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы. Ежелгі шығыс Жерорта теңізі мен Арабия, Иран және Орта Азия мемлекеттерінің тарихына арналады. Тақырыптың негізгі сұрақтарына келейік. Бірінші сұрақ – Сирия, Финикия және Палестина ежелгі уақытта. Екінші сұрақ – біздің заманымызға дейінгі 9-3 ғасырлардағы Карфаген. Үшінші сұрақ – Аравия жарты аралындағы ежелгі мемлекеттердің тарихы. Төртінші сұрақ – ежелгі Элам, біздің заманымызға дейінгі 8-6 ғасырлардағы Медия патшалығы. Бесінші сұрақ – біздің заманымызға дейінгі 6-4 ғасырлардағы Парсы державасы. Алтыншы сұрақ – біздің заманымызға дейінгі 3-2 мыңжылдықтағы Орта Азия. Картадан Жерорта теңізінің шығыс бөлігіндегі ежелгі мемлекеттердің орналасқан жерлерін көре аласыздар. Жерорта теңізінің шығыс жағалауында Финикия мен Палестина елдері орналасты. Палестина жері теңіз жағалауының солтүстік аймағында, ал Финикия жерлері теңіз жағалауының оңтүстік бөлігінде орналасты. Тердің оңтүстігінде филистимдіктер деп аталатын халық мекендеді. Олардың мысырлықтар Пелестим деп атайды да Палестина жері пайда болады. Палестина ежелгі тұрғындарының бірі Ханани деп аталып, олар қалаларда көршілес мемлекеттермен сауда жасайды. Синай шөлін мекендеген еврей тайпалары Палестинаға көшіп келіп, жергілікті тайпалармен қақтығысады. Еврейлердің алғашқы патшасы Саул тұсында біздің заманымызға дейінгі 13-ші ғасырда соғыс қимылдары басталады. Бұл жерде египеттіктер жаулап алады. Жаулап алынған Палестинаның үлкен бөлігіне еврейлер орналасып, солтүстігіне Израиль, оңтүстігіне иудей тайпалары қоныстанады. Рулық қауымның орнына елді 12 аймаққа бөліп басқару қолға алынады. Израиль иудей мемлекетінің астанасы Иерусалим қаласы болады. Біздің заманымызға дейінгі 10-ші ғасырда Давид тұсында Астана Иерусалим қорғанымен қоршалады. Сол кезде тұрғындар шаруашылыққа қарай, израильдіктер жер шаруашылығымен айналысса, иудейліктер мал шаруашылығымен айналысады. Еврейлердің ең атақты патшалары Давид, Соломон патшалары болады. Соломонның қайтыс болуымен еврей мемлекеті иудей және израиль болып екіге бөлініп кетеді. Бұл екі ру арасында алауыздыққа себеп болып, Соломонның қайтыс болуымен израильдіктер Египетпен бірге отырып, Иерусалимді тонайды. Ұзақ уақыт рулық қауымда өмір сүрген еврейлерді ақсақалдар басқарып, аңыздарын Таурат кітабына жинақтайды. Алғашында көп құдайға сенген еврейлер кейін жалғыз құдай Яхвеге сыйынады. Моисей пайғамбар Тур тауында Яхве құдайдан бұйрық скрижалдар түсіріп, онда Палестина нұр жауған жер, сонда қашыңдар делінеді. Соломонның кезінде Яхве құдайға арнап ғибадатхана салынады. Біздің заманымызға дейінгі 10-ші ғасырда Соломонның тұсында мемлекет гүлденіп, сауда саттық дамып, қалалар салына бастайды. Финикия атауы мысырлықтардың фенехо, кеме жасаушы деген сөзінен шығады. Финикияда орталықтанған күшті мемлекет болмайды. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықта тек ұсақ қала мемлекеттері ғана болады. Финикия солтүстігінде Угарит, оңтүстігінде Бибыл қала мемлекеттері саудамен айналысып, ертерек өрлеп көркейеді. Финикия елі Вавилоннан, Ассириядан келетін тауарларды Жерорта теңізі арқылы Европа құрлығына жеткізіп беріп отырған. Ал Европа тауарларын кері қарай алып келіп, шығыстағы елдерге өткізген. Қаншама байып көркейгеніне қарамастан, бұл қала мемлекеттері ынтымақтасып, өзге жерге жорық жасау сияқты бір орталыққа бағынған ірі мемлекет құра алмайды. Себебі Финикия жерлерін таулар бөліп жатқандықтан бірге алмайды. Египет, Хет, Ассирия сияқты мықты мемлекеттің қайта-қайта соққы беруі оларды біріктірмейді. Финикияда зәйтін ағашы көп болып, ағаштан кеме жасап, мөлдір шынын ойлап тауып сауда жасайды. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың соңында Тир қаласы күшейіп, бүкіл Жерорта теңізі жағалауында сауда орталығын құрады. Ежелгі мысырлықтар мен вавилондықтарға қарағанда финикиялықтардың тұрмыс тіршілігі мүлде өзгеше еді, себебі табиғи географиялық жағдайының өзгешелігіне байланысты болады. Финикия теңізшілері солтүстік Еуропадан қалайы мен янтар әкелген, сонымен қатар ұрлап алынған тірі тауар құл саудасымен де айналысқан. Финикиялықтар алғаш рет Африка құрлығын Египет билеушісі Нехоның бұйрығымен 3 жыл жүзіп Африка құрлығын Атлант мұхитымен айналып шығады. Финикия мемлекетінің портты қалалары Бибыл, Сидон, Тир қаласы болып, сауданы дамыта отырып, піл сүйектерін көп сатқан. Кезінде біздің заманымызға дейінгі 13-16 ғасырларда финикиялықтар Испанияға дейінгі жерлерді отарлап алған. Тир қаласының тұрғындары солтүстік Батыс Африкадағы Карфаген қаласының іргетасын қалайды. Тарихта алғаш рет финикиялықтар 22 дауыссыз дыбыстан тұратын алфавит ойлап табады. Бұл алфавиттік жазу жүйесіндегі жетістігін гректер қолданады. Финикиялықтардың Ваал және Алиан дастаны атақты болады. Бұл шығарма олардың діні туралы мағлұмат береді. Карфаген. Финикия тілінде картадашт жаңа қала деген мағынаны білдіреді. Біздің заманымызға дейінгі 7-2 ғасырларда аса ірі мемлекеттердің бірі болады. Астанасы Карфаген қаласы болды. Карфаген финикиялық Тир қаласының отаршылары біздің заманымызға дейінгі 814 жылы
кейбір деректерде 825 жылдегілік негізі қаланады. Аңызға сәйкес, Карфагенді Кир патшасының ағасы Пигмалион байлығына емдену үшін оның күйеуі Сихейді өлтіреді. Өлтіргенде Тир қаласынан қашып келген Элисы, Дидона патшайым, негізін қалайды. Батыс Жерорта теңізінде финикиялықтар үстемдігі жойылған соң, Карфаген бұрынғы финикиялық отарларды өзіне қосып алады. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші ғасырда ол оңтүстік Испания, солтүстік Африка, Сицилия, Сардиния, Корсиканы жаулап, Батыс Жерорта теңізінде ірі мемлекетке айналады. Бирс қыратындағы финикиялық кварталдың үйінділері Карфагеннің негізі солтүстігі мен оңтүстігінен теңізге шығуға мүмкіндігі бар мүйісте қаланады. Оның орналасуының қолайлы болуы Жерорта теңізіндегі теңіз саудасының көшбасшысына айналдырады. Теңізді кесіп өтетін барлық кемелер Сицилия мен Тунис арасынан өтеді. Қаланың шетінде екі үлкен айлақ қолдан қазылып жасалады. Айлақтарды бөліп тұрған мойнақта үлкен дуалдармен қоршалған мұнара салынады. Қаланың үлкен қабырғаларының ұзындығы 37 шақырымды құрайды. Қабырғаларының көп бөлігі теңіздің жағасында болғандықтан сырттан келген басқыншыларға теңіз жағынан кіруге үлкен қиындықтар туғызады. Қаланың ішінде үлкен мола, діни орындар, базарлар, муниципалитет, мұнаралар мен театрлар болды. Қала бірде 4 тұрғын аймақтарға бөлінді. Қаланың орта тұсына қарай Бирс деп аталатын зәулім цитадель орналасты. Карфаген эллиндер заманындағы ең үлкен қалалардың бірі саналды. Географиялық өте қолайлы аймақта орналасқандықтан бұл көп ұзамай шығыс Жерорта теңізі, Эгей теңізі жағалауы қазіргі Италия аумағы елдерімен тығыз байланыс жасайтын аса ірі сауда орталығына айналады. Біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырдың 2-ші жартысы, 3-ші ғасырдың ортасында Карфаген Жерорта теңізінің батыс бөлігіндегі ең мықты мемлекеттік құрылымға айналады. Оның саяси мықтылығының негізінде жоғары дамыған экономика, динамикалық әлеуметтік құрылым, олигархияның тұрақты саяси жүйесі қалыптасады. Карфагендік құл иеленушілер түрлі әлеуметтік және таптық толқуларды басып, белсенді сыртқы саясатты ұстанып, Сицилиядағы грек қалаларының шабуылдарына төтеп бере алады. Карфагендіктер финикийліктердің ханаандық дінін мұрағалап, Карфагенде адамдарды құрбандыққа шалған кездер де болған. Римнің металы көп Испания мен Сицилияны басып алуға әрекеттері солтүстік Африкадағы бай қала Карфагенмен қақтығыстырады. Карфагендіктерді римдіктер пундар деп атайды. Екі мемлекет арасындағы соғыс сол себептен басталып кетеді. Бұл тарихта Пуни соғыстары деген атпен белгілі. Тарихта 3 Пуни соғысы болады. Ежелгі Аравия. Ежелгі Аравия патшалықтарының ішіндегі ең танымалы Сабей патшалығы болды. Оның астанасы Марибада үлкен бөгеттің көмегімен бақыланатын су жұмсалған. Сауда жолдары аяқталған солтүстікте Набатей патшалығы орналасты. Оның астанасы таралқапта салынған Петру қаласы жартастармен қоршалды. Петраның бай адамдары жартаста ойылған керемет қабірлерде жерленді. Кейбір авторлар Аравияның ежелгі семиттердің отаны деп санайды. Олардың тармақтарының бірі арабтар болғаны белгілі. Басқалары біздің заманымызға дейінгі 5-ші мыңжылдықтағы семиттер Сахараның Африка аймағынан қоныс аударады деп санайды. Қалай болғанда да олар біздің заманымызға дейінгі 4-ші 3-ші мыңжылдықтар тоғысында Аравияда қоныстанады. Ежелгі араб көшпенділері Аллат құдайын атауыны жұлдыздарды құрметтеп бойтұмарларға сенген. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың ортасында оңтүстік араб тілі мен тайпалық қауымдастықтар ірі тайпалық одақтардың бөлінуі басталады. Қандай тайпалық одақтар? Олар Майни, Катабан, Сабей. Тайпаларды кабир басшылары басқарды. Уақыт өте келе тайпалық одақтардың басында діни және салтанатты функцияларды біріктіретін мукарибтер болған. Әскери жорықтар кезінде олар Малик атағын алады. Тайпалар одағының негізінде патшалықтар қалыптаса бастайды. Біздің заманымызға дейінгі 14-ші ғасырда Майн патшалығы құрылады, одан Батыс Аравия арқылы Египет пен Ханаанға хош иестердің жолы жазылады. Бұл жолда майндықтар Мекке мен Мединада аялдайтын бекеттер салады. Майнның оңтүстік бәсекелесі Сабей патшалығы болды. Ол ескі өсиетте айтылған Сава патшайымы Соломонның замандасы ретінде белгілі. Біздің заманымызға дейінгі 9-ші ғасырдан бастап Майн және Сабей патшалығында қабылданған оңтүстік Аравия жазуы Ханан жазуы негізінде дамиды. Бұл Йеменнің ежелгі Палестинамен байланысын көрсетеді. Арабтардың ата-бабасы Измайлдың Авраамнан тарағаны библиялық аңызда жазылады. Оңтүстік Аравия айлағы арқылы Жерорта теңіз елдерінен Үндістанға теңіз керуен жолдары өткен. Сабей патшалығы Африканың іргелес аймақтарындағы прогреске жағымды әсер етеді. Біздің заманымызға дейінгі 8-ші ғасырда Эфиопия жерлеріне араб метрополиясынан тез бөлінген үлкен Сабей колониясы келеді. Сабейлердің келуі Эфиопиялық
патшалар өкілдерінің Соломон әлеті туралы белгілі эфиопиялық аңызы байланысты болады. Аңыз бойынша олардың барлығы ежелгі Израиль патшасы Соломон мен Саваның библиялық патшайымы, яғни Сабей патшалығының билеушісі болады. Эфиопиялықтар дәстүрлі түрде Сава патшайымын эфиопиялық Македа немесе Билкис деп атады. Арабтардың тигр сүртіне қоныс аударуы Эфиопияда тек семит тілдерін ғана емес, сонымен қатар көптеген дағдылардың таралуына әкеледі. Тигр аймағында өмір сүрген көшектермен араласып, араб қоныс аударушылары Агазиді, ежелгі Эфиопия ұлтын құрады. Оның атымен қазіргі тигр аумағы Агази елі, ал ежелгі Эфиопия тілі Гиез ретінде белгілі болады. Біздің заманымызға дейінгі 6-4 ғасырларда арабтар ахименттер мемлекетінің одақтастары болады. Патша бірінші Дария кезінде жазылған Бехистун жартасындағы жазуда Арабия басқа парсы сатрапияларымен бірге айтылады. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырда Арабияның солтүстік батысында астанасы Петр мен Набатей патшалығы құрылады. Онда арабтар ежелгі идумейлерді ығыстырады. Иордания аумағынан басқа Набатейлер қазіргі Сауд Арабиясының батысын Мадайн Салихты басқарады. Сонымен қатар Синайда Дахабты және Сирияның оңтүстігінде Эс-Сувейданы өз шекара бекеттері болады. Набатейліктер араб әліпбиіне негіз болған Набатей жазуын қолданады. 300 жылдан кейін римдіктер Набатей патшалығын басып алып, оны жартасты Арабия провинциясының құрамына қосады. Ежелгі Иранның тарихына келейік. Ежелгі Иранның табиғаты мен халқы. Иранның халықтары мен көршілері. Кімдер болды? Халықтары эламиттер, медиалықтар парсылар. Арийлерден таралған медиалықтар мен парсылар. Көршілері уйубилер, кутилер, каситтер. Сақтар болды. Жалпы ежелгі Иран туралы біздерге жеткен жазба деректерді екіге бөліп қарастыруға болады. Бірінші Иран аумағындағы деректер, екінші Ираннан тыс дереккөздер. Иран аумағындағы дереккөздерге патша жазулары, бірінші Дарийдің, екінші Камбис патшалардың жазуларын айтуға кіргізуге болады. Іскерлік және құқықтық құжаттарды, арнау мәтіндерін, мемлекетаралық келісім шарттарды. Ираннан тыс дереккөздерге ассириялық және вавилондық деректерді, египеттік деректерді, гректік деректерді. Археологиялық деректерде. Археологиялық деректерден Сузы, Персополь, Тепе Сиал, Дур, Утнаш, Шахри Сохта, Тепе Яхьядағы және тағы басқалардағы қазба жұмыстарына да табылған деректерді жатқызамыз. Дур, Унташ, тағы зикурат. Ежелгі Иран территориясындағы тілдер мен жазуларға келейік. Бірінші, эламға дейінгі жазу, пиктографиялық жазулар. Бұлар біздің заманымызға дейінгі 3000 жылдар шамасы. Бұл жазудың құпиясы әлі де ашылмады. Эламдық дравидтік туыстығы болуы мүмкін деген болжам бар. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықтың 2-ші жартысындағы эламдық сызықтық буындық хат. Шумерлік аккадтық сына жазуы. Құжаттарда аккадтық тіл. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықтың аяғы 2-ші мыңжылдықтың 1-ші жартысы. Төртінші, біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың 2-ші жартысынан бастап элам тіліндегі сыналы жазу мәтіндері. Бесінші, біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырдан бастап арамейлік хат. Иран территориясына саяхат жасағандар. 18-ші ғасырда Марко Поло саяхаттайды Иран территориясына. 16-ші ғасырда Пьетро де Валле. Ал 18-ші ғасырда Нибур келеді. 18-ші ғасырдан бастап Ирантану ғылымының қалыптасуы жүреді. 19-20-ші ғасырлар тоғысында Ирантанудан эламитология бөлініп шығады. Саяси тарихына келейік. Біздің заманымызға дейінгі 3-ші мыңжылдықтың 2-ші жартысындағы, біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың 1-ші жартысындағы элам. Біздің заманымызға дейінгі 24-22 ғасырларда Аккад патшалығына тікелей саяси тәуелділікте болады элам. Біздің заманымызға дейінгі 22 ғасырдың басында элам біртұтас және тәуелсіз мемлекет болады. Біздің заманымызға дейінгі 22 ғасырдың соңында 3-ші Ур әулетінің патшалары кезінде элам қос өзенге тәуелділікте болады. Біздің заманымызға дейінгі 21 ғасырдың соңында дербестікке ие болады, Урды бағындырады. Ал 18-ші ғасырдың соңында біздің заманымызға дейінгі эламиттер Месопотамияға тағы да басып келеді. Элам патшалығының өрлеуі мен құлауы. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықтың 2-ші жартысы, біздің заманымызға дейінгі 1-ші мыңжылдықтың 1-ші жартысы. Біздің заманымызға дейінгі 19-ші ғасырдың соңында элам касситтік Вавилонмен жаулап алынады. Шамамен біздің заманымызға дейінгі 1180 жылы 1-ші Шутрук Нахунте вавилондықтарды қуып шығып, Вавилонияға жеңісті жорық жасайды. 1155 жылы біздің заманымызға дейінгі Вавилонияға қарсы жаңа жорықтар басталады.
1115 жылы біздің замамызға дейінгі Дерей шайқасында бірінші Навуходоносор жаңа Вавилонның патшасы эламдықтарды жеңеді. 18-ші ғасырда біздің замамызға дейінгі Элам Ассирияға қарсы Вавилондықтардың одақтасы болады. Ассириялықтардың Ашурбанапал патшасы шамамен біздің замамызға дейінгі 639 жылы созыны басып алады. 596 жылы біздің замамызға дейінгі Вавилон патшасы 2-ші Навуходоносор эламиттерді бағындырады. Элам Медия патшаларының қол астында ұзақ болмайды. Шамамен біздің замамызға дейінгі 549 жылы парсылар Медияны жаулап алады. Ежелгі Эламның қоғамы мен мемлекеттік басқару принциптеріндегі жер қатынастарына келейік. Бірінші қауымдық және жекеменшік жерлер болды. Екінші патша және ғибадатхана жерлері. Біздің замамызға дейінгі 3-2 мыңжылдықтағы мемлекеттік ұйым жүйесі. Суккалмах, ұлы хабаршы, жоғарғы билеуші болды. Суккалом, хабаршы, Элама мен Семаша, оның орынбасары, мемлекетті басқарды. Билікті мұраға алды. Әдетте патшаның інісі болды. Сузы қаласының наместнигі немесе патшасы. Әкелер, аддалар, кішігірім аудандарды басқарды. Өлгеннен кейін билік аналық іні жиендеріне өтті. Левиратты кең таралды болып кезде. Біздің замамызға дейінгі 13-ші ғасырдан бастап патша тағы патшадан оның үлкен ұлына мұра ретінде беріле бастады. Орталықтандырылған монархияның қалыптасуы жүрді. Тигр өзенінің төменгі ағысынан шығысқа қарай осы Иран таулы үстіртінің оңтүстік батыс бөлігіндегі мемлекеттер. Бірінші Элам, одан жоғары қарай Медия. Медия. Медиялық бытыраңқы тайпалар бірыңғай тайпалар одағына бірігеді. Бұл одақ Медияның өзін ғана емес, Иранның өзге аймақтарын, соның ішінде оңтүстіктегі Персияны қамтиды. Медия елінің астанасы Экбатана қаласы болды. Медияның ең өрлеген кезін біздің замамызға дейінгі 7-ші ғасырдың аяғына жатқызамыз. Бұл кездің өзінде ол толық мағынасындағы мемлекет болмайды, тайпалардың берік емес одағы ғана болады. Медия державасының шын мәніндегі негізін Кяксар патша қалады. Ол Ассирияның Вавилонмен, Эламмен күресте әлсіреуін, бүкіл Алдыңғы Азияны жайпап өткен скифтердің жорығын пайдаланады. Ассирия Эламды жеңгенімен оны игеруге күші мүмкіндігі жетпейді. Сондықтан Элам енді Медияның ықпалына көшеді. Кяксарға қайта өркендеген Вавилонмен одақ құрудың сәті түседі. Ол бұрынғы тайпалық контингенттерден тұратын құрама жасақтың орнына тұрақты армияны құрады. Ассириямен күрес жеңіспен аяқталады. Біздің замамызға дейінгі 612 жылы Кяксар Ассирияның астанасы Ниневияны басып алып, Вавилон патшасы Набупаласар мен Ассирия жерлерін бөлседі. Медия державасы құрамына сонымен бірге Урарту жерінің үлкен бөлігі және Кіші Азияның шығыс бөлігі Каппадокия кіреді. Медия иеліктерінің батысқа қарай кеңейе түсуі осыдан кейін тоқтап қалады. Лидиямен соғыс Кяксар үшін ауыр болады. Ол шығыс және грек елдері арасындағы сауда қатынастарын өз қолында ұстап тұрған қуатты және бай мемлекетпен келісімге келуді дұрыс деп табады. Кяксар мен Лидия патшасы Алиаттың арасындағы келісім бойынша Галис өзені екі мемлекеттің шекарасы болып белгіленеді. Астяк тұсында жаңа Вавилон патшалығымен арадағы достық қатынастар бұзылады. Алауыздық туына шекарадағы Харран қаласы себеп болады. Оны екі жақта өздеріне қаратқысы келеді. Медияның әскерлері батыста Вавилон патшасы Набонидке қарсы соғыс жүргізіп жатқанда, Астякқа қарсы Иранның бұрын Медия патшасының қол астында болып келген оңтүстік бөлігі Персия көтеріледі. Парсы мемлекетінің жалпы патшаларының ішінен екінші керді айтып кетуге болады. Біздің замамызға дейінгі 558 жылы бірінші Камбиздің баласы ұлы екінші кер отырықшы парсы тайпаларының патшасы болады. Олардың арасында пасаргаттар басым рөл атқарады. Екінші кер біздің замамызға дейінгі 559-530 жылдары елді биледі. Ал екінші Камбиз біздің замамызға дейінгі 530-522 жылдары билік құрады. Біздің замамызға дейінгі 525 жылы Камбиз Египетті жаулап алады. Бірінші Дарий реформалары. Бірінші Дарийді елдер патшалығы, патшалардың патшасы деп атайды. Бірінші Дарийдің реформалары әкімшілік және ақша реформалар бағытында жүреді. Бірінші Дарий патша елді сатрапия облыстарға бөледі, сөйтіп ел 20 сатрапияға бөлінеді. Сатрапияның басында сатраптар отырады. Сузы қаласы мен Эфес қаласы арасында патша жолының құрылысы болады.
Алтын монеталарды нақыштау жүреді. Осы кезде дариптер пайда болады. Почта пайда болады, сауда өркендейді. Кирге батысқа қарай бағытталған басып алу жоспарларын одан әрі жүзеге асудың сәті түспейді. Өйткені солтүстік шығыстағы Орта Азияға кирдің алаңдауына тура келеді. Бұл уақытта Каспий теңізінен шығысқа қарай созылып жатқан кең байтақ территориялардың экономикасында үлкен ілгерілеулер болады. Темір бұл жерлерде едәуір кеш тараса да, егіншілікті әлдеқайда дамыта түсуге мүмкіндік бермейді. Ауыл шаруашылығының басты ауданы Амудария алқабындағы Хорезмде кең көлемдегі суландыру жұмыстары жүргізіледі. Каналдар мен шлюздердің күрделі жүйесі жасалады. Егіншілік мәдениетінің екінші ошағы Маргиана болады. Хорезм және Маргиана егіншілік аймақтарынан сыртқа қарай кең байтақ далалары басталып, онда мал баққан сақ-массагет тайпалары көшіп қонып жүреді. Өзінің солтүстік шығыс облыстарын нығайта түсу және Амударияның құнарлы алқаптарына алып баратын жолдарды басып алу үшін кир сақ-массагет жауынгер тайпаларға қарсы жорыққа шығады. Бірақ онысы сәтсіз аяқталады. Парсылардың әскері жаулардың қоршауында қалып қояды, кир өзі осы жерде қаза табады. Бірінші Тарий патшаға бір кездері кирді жеңген сақ-массагетті жеңіп шығудың және парсылар үшін Орта Азияға жол ашудың сәті түседі. Геродот парсы патшалары Амудариядағы негізгі шлюздерді қолдарына қаратқанын айтады. Бекіту сұрақтарына назар аударыңыздар. Бірінші сұрақ: Жерорта теңізінің шығыс жағалауындағы мемлекеттер. Екінші: Карфаген қазір қай мемлекеттің орнында орналасты? Үшінші: Римдіктер неге карфагендіктерді пуындар деп атады? Төртінші: Аравия түбегін мекендеген елдер. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.